Украина Сауда Өнеркәсіп Палатасы мен Астана халықаралық қаржы орталығы іскерлік ынтымақтастықты арттыру туралы меморандумға қол қойды. Киевте өткен кездесуде тараптар екі елдің қаржы саласындағы қатынасын арттыру жолдарын пысықтады. Алдағы уақытта Қазақстан мен Украина инвестициялық бағыттағы байланысында бекемдей түспек. Киевтен Аида Қыдырбай сөз алады. Астана халықаралық қаржы орталығының ресми түрде іске қосылғанына бір жыл. Халықаралық озық тәжірибені пайдаланып, ағылшын құқығы мен заманауи қаржы технологияларын қолданатын өңірлік хабқа бүгінгі күнге дейін 100-ден астам шетел компаниясы тіркелді. Алайда ақпараттық технология саласында алдына жан салмайтын Украина компаниялары Қазақстандағы қаржы орталығының жұмысына белсенді қатыса алмай жатқан көрінеді. Осы олқылықтың орнын толтыру үшін Украина Сауда Өнеркәсіп Палатасы мен Астана халықаралық қаржы орталығы іскерлік ынтымақтастықты арттыру туралы меморандумға қол қойды. Қазіргі уақытта Астана халықаралық қаржы орталығында 20-ға жуық компаниялар бар. 2020 жылдың соңына дейін біз жаңағы 500 компанияға жетеміз деп ойлап тұрмыз. Қазіргі таңда бізде Украинаның компаниялары жоқ. Украинаның жаңағы сауда және индустрия палатасымен келісім шартқа қол қойдық. Ол келісім шартының негізгі маңызы жаңағы палатада 9000-ға жуық бизнестер бар. Қаржы технологияны дамыту саласында сол бағыттарда қарым-қатынасты нығайтуға бет бұрып тұрмыз. Іскерлік ынтымақтастықты арттыру туралы келісім аясында Астана халықаралық қаржы орталығының роуд-шоуы жақын күндері Украинаның бірқатар ірі қаласында ұйымдастырылмақ. Мұндай іс-шара екі елдің бизнес байланысын бекемдей түседі, дейді Украина Сауда Өнеркәсіптік палатасының президенті. Роуд-шоу барысында Украинаның қаржы, банк, сақтандыру және кәсіпорын өкілдері Астана халықаралық қаржы орталығының мүмкіндіктерімен кеңінен танысады. Ресми тұсаукесерді Киев қана емес, Украинаның бірқатар ірі қаласында өткізу жоспарда бар. Одан бөлек IT, қаржы технология саласындағы жас мамандар арасында тәжірибе алмасу маңызды. Өз кезегінде Астана халықаралық қаржы орталығының өкілі Ернұр Рысмағамбетов Украинаның іскер топ өкілдерін биыл шілдеде ұйымдастырылатын Астана Finance Days шарасына шақырды. Украина Сауда Өнеркәсіптік палатасының президенті бұл ұсынысты қабыл алып, инвестициялық форумда украиналық жобаларды таныстырамыз деген жоспарын жеткізді. Аида Қыдырбай, Сергей Качанов, хабар 24, Украина.